халықты социалдық қорғауға мұқтаж қатламларын жөнелісті қолдап-қуатлауға қаратылған қосымша іс-әрекеттер тұрғысындағы 2022 жыл 25 май сәнесінде Өзбекстан Республикасы президентінің 258 санлы қарары қабыл етілді. Қарарға мұвафық, пенсионерлер һәм нәпақа алушыларға бір мәртелік жәрдем пұлдары таярлану көзде тұтылған. Жасқа тиісті пенсия, майыплығы пенсия һәм нәпақасын алушыларға, балалықтан майыплық нәпақасы һәм де бағу үшін жоғалтқалық пенсия һәм нәпақасын алушыларға әр бір шаңырақ ағзасына һәм де өзгелер күтіміне мұқтаж, майыплығы болған 18 жасқа толмаған балаларға қарағандылық пенсиясы алушыларға қораларға бір мәртелік материалдық жәрдем берілу көрсетілген болып, Қарақалпақстан Республикасы һәм ойлатыларда 300 мың сомнан, ал Ташкент қаласында 400 мың сомнан бір мәртелік жәрдем пұлдары беріліп келмекте. Қарақалпақ тикарында, Кегел районы аймағында жәмі 9631 пенсия һәм нәпақа алушы қораларымызға 2 миллиард 965 миллион сом пұлдар қаржыландырып берілді. Социалдық қорғау бірден-бір реестр арқылы кем тәмелленген шаңырақларға балалар нәпақасы һәм де кем тәмелленген шаңырақларға материалдық жәрдем алушы шаңырақлардың әр бір 18-ге толмаған шаңырақ ағзасына 200 мың сомнан жәмі 5651 кем тәмелленген шаңырақларға бір мәртелік жәрдем пұлдары таярланды һәм төлеп берілді.